Құрметті меймандар, ағайын туыс бауырлар, достар, бәріңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Бүгін Марат ағамыздың үлкен мерейтойы 60 жасы. Қош келдіңіздер. Осы тойдың алдында, той басталмастан бұрын, біздің қонақтарымызға бірнеше сұрақтар қойғанбыз. Сол сұрақтарға ол кісілер қалай жауап берді. Бірге тамашалайық. Бірінші сұрақ енді жарайды, қоя берейін. Декретке қашан шығасыз? 3 айдан кейін шығамын. Заң бойынша бір жылда бір рет. Тоже жазы күні шыққым келеді, бірақ жазы күні бізде жұмыс бабымен жазы күні бере қоймайды. Осы жылы оқу жылының соңында шығам. Өзім мұғаліммін. Бірінші маусымда шығамыз. Біз уже шықтық қой балама. 3 айдан кейін. Енді той болғаннан кейін бір 100 грамм құйылады, сондықтан да сізге сұрақ, бүгін кеште қандай ішімдік ішесіз? Вино, шампанское, арақ, шарап, виски. Олма дейді, айда бол дейді, тағандай арақтар дейді. Пиволардың кенде семеркалар бар, девяткалар бар, карагандасы бар, шымкент бар. Виноларды білмеймін. Коньяк, арақ. Вино, коньяк, арақ бөге болады. Виски деп айтуға болады. Осындай. Біздің уақытымызда, өздеріңдей уақытта Қазақстан коньягі болатын, советский шампанский болатын, лимонад қандай жақсы болатын. Шампан, вино, арақ, виски, мартини еді? Шампанский. Бүгін бөтен адам жоқ, бәріміз бір-бірімізді танимыз, тек жақын адамдар бас қосып отыр осы тойда. Сұрақта өте жақын адамдарға арналған. Душқа, кіммен түскіңіз келеді? Төреғали, Төрәлімен. Енді қазір Қайрат Нұртастың өлеңдерін көбінше көп, соны Айдар Ернардың өлеңдерін тыңдап жүрмін мәшинеде постоянно. Енді жағдай болып қалса, солардың біреуімен түсіп қалар едім. Өзіміздің жерлесіміз Жаңарқалық Қарақат Абелдинамен түсер едім. Ешқайсымен де түспеймін. Кім? Роза Әлқожа, Еркін Нұржановпен түскен бір кездерде. Түскен адамдарды айтып жатыр. Тойды маңға осы қуаныштан естелік деп, біздің семьямыздың құрметі деп сыйлық алып келеміз. Бүгінгі той иесіне Марат ағамызға қандай сыйлық бересіз? Қағаздар бар. Керек емес. Ештеңе жоқ. Саяқтар, көрпе жастықтар. Сондайлар беріп жібереміз. Менің бұрынғы кішкентай кезімде ойнаған ойыншықтарым деп айтуға болады. Мұрында тұрып қалғаны көп болды. Бұрынғы біздің жұмыс істеп жүрген уақытымыздағы киімдеріміздің бәрі қазір киюге келмейді. Біз уже кішірейдік. Ескі киімдер болмаса, аяқ киім, сондайлар. Үлкен қонаққа үлкен ас демекші, бүгін ет алып келеді. Сол бешбармақты қанша уақытта жеп қоя аласыз? 3 секундта. 5-7 секундта. 30-40 секунд шығар. 1 секунд. 15-20 секунд, наверное. Келген қонақтарға бір кішкене сауалнама өткіздік. Бүгін қандай тойға келдіңіз жалпы өздеріңіз? Жаңа жыл. Наурыздың мерекесі. 8 март халықаралық әйелдер күні. Халықаралық балалар қорғау күні. Наурыз мейрамы. Наурыз мерекесі. Бүгін той аяқталар, ертеңгі күні ең тәтті нәрсе ол сарқыт. Сондықтан да бүгінгі тойдан қанша килограмм сарқыт алып кетесіз? 2 килограммнан 20 килограммға дейін. 12 килограмм где-то. Примерно 15 килограммдай болады. Примерно 15-20 килограмм шығар. 15-20 килограмм. 15 килограмм болады ғой. Где-то 30-35 келі шығар. Сағат 2-ге шақырған естеріңізде болса. Кеш бастадық. Сондықтан да тойға кешіп келген кісілерге қандай жаза қолданасыз? Дарғасу. Асып өлтіру, басын шабу деп ойлаймын. Басқасын біле қоймаймын. Дүре соғу жазасы. Смертная казнь дейді, басты шабу және отқа күйдіру, қазанға күйдіру, сондай түрлері бар. Сөзбен жазалайтын едім. Дараға су, басын шауып тастау. Бүгін
Марат ағаның бүгінгі мерейлі қуанышты тойы құтты болсын. Көп денсаулық, бақыт, туысқандарына, жолдастарына, семьяда, жұмыста алда болсын. Марат ағаны бүгінгі 60 жылдығымен құттықтаймын, деніне саулық тілеймін, әрқашанда ұзақ ғұмыр тілеймін, бақытты болсын. Ұзақ жас тілеймін, әрқашанда жасы ұзара берсін, денсаулығы мықты болсын, әрқашан ауырмасын. Әже ата боп, мына 60-ға келген тойын жасап атсын. Екеуі қос аққудай әлде болса өмірдің ағымменен қос аққудай қалықтай берсе деп жақсылық тілеймін. Зор денсаулық тілейміз. Мынау келген жасы құтты болсын. Алланың берген жасын жасай берсін. Осы бала шағасының қызығын көріп, ортасында жайнап, жарқырап жүре берсін. Жұбаймен бірге. Еңбекте жемісті болсын. Мынау істеп атқан еңбегі әрқашанда өзіне қызмет істесін.